Хай, сәлем, достар! Сіздермен бірге Ютуб Қазақ. Бүгінгі видео бізде Майнкрафт, әйтеуір дегенге Майнкрафтқа видеолар шығып жатыр, алдағы уақытта шығады енді. Так, достар, ЛП бастаймыз Майнкрафттан, төрт бес сериялық. Қазір мына жерге жазамыз ЛП деп. Ту, не болып кетті? Л Л ағылшынша жазайықшы, ағылшынша. Қазір үлкейтіп алайық, үлкен әріппен Л П. Кеттік, ал, кеттік, ал, бастайм. Так, так, кірсе құтты. Так, мынандай жерден шықтық. И так, делік, ана жерде бірдеңе тұр, жыбырлап жүр бірдеңелер. Жылқы ау деймін. Жылқы, қой. Так, бірінші өлтіріп алайық қойымызды. Диван керек қой бізге. Қайтып қалды анау. Осы соға алмай қалған, жаңғара кетіп қалам ба, бірдеңе. Так, енді қой, мынаны соғайық. Мә, мынау шерсть дей ма, мынау дейді, сол түсіп қалды. Қазір ақ, так, қойды, сиырды соғамыз. Мә, дым, қараңыздаршы, дым андай соққанда қып қызыл болмайды. Қараңыз, ә, соққанда көрдіңіз ба, қып қызыл болмайды, өліп қалды тек сол уақытта. Сосын көп тамақ бере бермейді, әдетте ет бермейді көбінесе. О, ағаштар. А, бірінші қой өлтіріп алайық, а то түнде деген зомбилардан қорғанда резко ұйықтап қаламыз, зомби келмес үшін. Так, тағы бір қой керек. Әне жүр. Так, ол қойды да өлтіріп тастайық. Өлтір, өлтір, соқ, соқ, соқ. Так, алдық. Енді ағаш шабатын боламыз. А, ағаш шаппастан бұрын да, так, онда бүйтейік: қазір мен пауза қоямын ағаш шапқанша, соған шейін сіздер тұра тұрыңыздар. Кеттік. Ал, болды, достар. Так, біздер шауып тастадық уже ағашты. 18 стак қара ағаш, 28, 23 андай ақ деревянный тауып алдық. Енді дұрыс, дұрыс, жер қазамыз енді. Енді бізге енді тастан жасалған кирка керек болады ғой. Енді жайлап жайлап шабамыз, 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 шабамыз. Мә, қайда шабамыз? Сындырамыз дегеніміз, сындырамыз, сындырамыз. О, железо, железо, қазармыз оны да, железоны. Сосын, достар, айтып кетейін, айттым ғой, айттым ба, айтпадым ба, білмеймін оны. ЛП, осы ЛП тек төрт бес сериядан тұрады, бөлімнен тұрады, иә, аз. Өйткені, достар, мен осы мерекелік шараға байланысты, осы 16 желтоқсанға байланысты бір баламен соткамды ауыстырдым. Сол соткасы келеді екен, видео түсіру ыңғайлы версиясы келеді, 5.1.1, иә. Ал менікі 4.4.2 ғой. 4.4.2 келмейтін сияқты. Келетін, былай ойындарға кіргенде шығып кетеді ойыннан. Енді осындаймен түсіріп отырмын. Оған содан кейін інімнің соткасын орындайды, планшетін, жаңа жылда. Сонда жаңа жылда өз соткаммен түсіретін боламын, ЛП-ны жалғастырамын. ЛП деген ол кезде тек Бедварс, Майнкрафт, Клаш оф Кланс бастайын ба, бастамайын ба, білмей тұрмын. Соның бәрін комментарий қалдырып кетіңіздер. Келесі бөлім, так, айтып кетейін, келесі бөлім сіздерге астында 5 лайк жиналса, шығады. Сосын аяғына дейін көріңіздер, бірақ іш пыстыратын бар. Бір 13, 14, 15 минуттай болады, созылады. Так, қазайық тез тез. Мына атым сынсын менің, топор, а, мынау дейтін еді мынаны. Короче, кетпен дейік. Ана кетпен десе, білмеймін. Қазір мен Майнкрафтты қазір мен қойып кеттім негізі, просто видеоға, видео түсіру үшін жазып алып, кері ойнап отырмын. Так, әйтпесе негізі видео түсіргенде сол Майнкрафттарға, Клаш оф Кланстарға, соларға видео шығармасаң, былай көп ешкім қарай бермейді сенің видеоларыңды. Сондықтан мен де солай шығарамын дедім. Секіреміз, кеттік. Ал енді үйдің фундаментін тұрғызып тастайық. Қай жерге тұрғызамыз үйдің фундаментін? Так, мына жер нормально сияқты че то. Так, осы жер нормально ау деймін. Кеттік. Келесі бөлімде мүмкін ауыл тауып алармыз. Ауылға барамыз мүмкін келесі бөлімде, ауыл тауып алып. Так, мына жерге қояйық. О, осы жанға қойып кеттік. Соның бәрін сындырып тұрамын ғой, көзім бақырайып. Құттай етіп саламыз жағын. Өйткені ауыл тауып алсақ, ертең ауылға көшеміз, сонда мына жер керек емес бізге. Екінші бөлім шынында да ауылға барамыз. Так, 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 жанына қойылады. Мынау қатып жатыр, жаман лак болып жатыр видео түсірген соң. Мына құттайлау деймін, үлкейтеміз сияқты че то, үлкейтейік ау деймін. Мына жерде қойып кеттік міне, мынаны. Сол жанынан шығарайық ғой. Біреу пойдет ау деймін. Мына қатып жатыр. Сосын дұрыс сіздерге ана видео түсіргенде бұлтырап көрініп тұрса, онда ренжімеңіздер, тағы айтып кетерім. Сол келесі бөлім 5 лайктан кейін шығады. Оның арғы бөлім көреміз неше лайк екен. Мынаның просмотрына қараймыз, осы видеоның просмотрына. Так, кеттік. Сосын білмеймін, стрим бола ма, болмай ма, білмей тұрмын. Стрим бола ма? Айтпақшы, стрим жасау үшін наушник керек па, микрофон? Наушник тығып қойып істеу керек обязательно. Мен негізі көшіргенмін, сонда шықпай тұр, что-то. Запись бірдеңе ал деп тұрды, сөйтіп сондай бірдеңе запись. Соны микрофонмен істей ма деп ойланып тұрғаным. Ал білмейсіздер ма? Біліп жатсаңыз айта беріңіздер. Менің бір қолым Майнкрафтта, аузым әңгіме айтып отырмын. Так, тез қойып тастайық орындарына. Кешіп кетеді әйтпесе қазір. Так, тез тез, тук тук тук. Білмейтін, мен әйтеуір Майнкрафттың суын ішкен адам емеспін, айтып қояйын бірден. Дым ойнай алмаймын Майнкрафтта. Майнкрафтты мен баяғыда бір құтта ойнадым, содан кейін қойып кеттім. Содан кейін алдында бір екі рет Дик Ютуб деген баланың соның стриміне қарап отырып Майнкрафт ойнағым келіп, сосын құттай Майнкрафт ойнадық содан. Содан бүгін көшіріп алдым тағы. Сосын түсіріп жатырмын. Бэдварстарға да видео түсіріп тастаймын. Резко осы 4 күнде түсіріп тастау керек, 4 күн, 4 күн. Біз 15-і, 16-сы, 17-сі, 18-іне дейін демаламыз. Кеттік. Бүгін 15 желтоқсан. Бірақ бұл видеоны мен 16 желтоқсан салатын болармын. Сол. Сосын скинімді лоқсып кеттік, атын жазып қойдым. Скин алыстырмаймын, керек емес. Өзімнің ертең планшетім келген соң дұрыстап скин жасап өзіме. Так, ана жерге қойылып кетті артық біреу. Дұрыстап тез істеп 4 блоктан көтеріп жатырмын, көріп тұрғандар кезде 3 блогына, 2 блогын, 2 блогы терезесі кетеді, 1 блог бұрсақ, 4-ші блогы үйдің шатыры болады, короче. Так, қараңғы түсіп жатыр, тез, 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 тез. Так, қойып тастайық тез, тез. Бұл, иә, сол. Ойланып тұрмын, екінші бөлім сол, сол ауылды табатын болармын екінші бөлімге. Әйтпесе мен әйтсең жоқ. Ой, келмейді, ұйықтап алу керек онда. Жоқ деймін де, ақ. О, мына ортасы басылып қалған екен ғой. Еңкейіп қалыппын, қарт болып қалыппын ғой. Кеттік, тез ұйықтап алайық. Зомбилар келместен бұрын. Мутант, мутант дей ма, бірдеңе дейді ғой әйтеуір. Кровать басқанда келіп тұр жанымда. Так, үйімнің соңын қара. Қытақандай енді, қытақандай деп саламын сол жерде. Кетемін тек бір күн. Бірінші не, бірінші бөлім обязательно үй салу ғой, сосын бірінші бөлім үй салып жатырғаным ғой. Негізі қателессем, бірінші бөлім резко ауыл іздеп, ауыл іздеу керек еді, бірақ мен де іздеймін ғой енді. Видеоға түсірмей іздеймін ба, әлде видеоға түсіріп іздеймін ба, оны көреміз жатармыз енді. Алдағы уақыттарда. Ер тауып алсақ, ер керемет болады дейді, ер. Ауыл іздегенде рахат, атты үйретіп аламыз да басамыз. Сосын мал қора, қой қора, мал қора жасайтын боламыз. Егін көреміз, бәрін жасайтын боламын. Ренжімеңіздер, бұзылдап жатса. Ағаш болса дейсіз. Әйтпесе жетпей қалды ғана жерге ағаш. Түсіп кеткен жатыр, біреуім жатыр. Кеттік ал. Так, так, тез. Ана ауыл емес па? Ағаш екен ғой. Ауыл жақта кетті. Так, короче, мынандай давай, давай, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, неше блок шықты, неше стак шықты? Ой, 41, 41 штук шықты, тек қана 41 штук. Бәрін жауып тастайық, төбесін сосын қара ағашпен жауатын боламыз, қара. Так, дызылдап жатса ренжімейміз, достар, шашына келіп жатыр енді. Білмеймін қайдан келіп жатырғанын. Так. Так, так. Не істейміз? Так, мен не істеу үшін келіп едім? А, иә, иә. Мынаны бүйтіп төртеуін мына жерге есік саламын ба? Санайықшы қазір. Бір, екі, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Тоғыз келмейді. Так, тоғыз ба точно? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз. Тоғыз келмейді мынау. Қазір қаяққа? Міне, көрдіңіз бе, келмейді. Мына жағынан қарайық онда. Так, біз мына жағынан істейміз, әне есікті, не қою, мына жағы келмейді ғой. Санайық онда. Так, ана жағынан істеген дұрыс сияқты, мына жағынан. Оша нормально сияқты. Кеттік, қарайық. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Сегіз ау деймін. Иә, сегіз точно келді. Бір. Так, мына жағына қоятын сияқтымын. Екі. Ал, келді ау деймін. Дұрыс, дұрыс. Келді. Так, болды. Енді есік шығарайық. Так, так, так. Болды. Енді төбесін жабу керек. Тез төбесін жауып тастасақ. Есік істеп аламыз бірінші. Есігін істеп алайық, иә. Так, тез тез бар. Сосын бүйтіп тық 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 тық. Так. Қойып тастайық. Жынды болды. Енді төбесін жабу керек бізге. Бізде бар ғой. Өйтіп өтірік жауып тастайық енді, тез қараңғы түспестен бұрын. Осының заттардың бәрін көшіріп, осында жетпей қалып, жетпей қалатын сияқты ғой, че-то тағы. Ой, жетпей қалды тағы. Сөйтіп құтақандай құтақандай жетпей қалатын болып тұрмын. Шауып келеміз тағы да енді, көзіміз бақырайып. Толтырып шауып алу керек шапқанда мана. Тек қайын шаптық қой. Так, өлтіріп тастайық. Ет керек қой бізге. Так. Ой, жетіп қалар. Жетіп қалар осы, кеттік. Так, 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 так. Ана жақта тұрған ағаштар ат сияқты, ауыл сияқты көрінеді алыстан қарағанда. Қарны ашты ғой. Мә, тек бір бірден қосып отырған ғой. Не, пешке пісіріп жесем мықты шығады. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Жетеу ма, таптық қой. Кеттік. Жауып тастайық енді тез. Хоп, хоп. Құтақандай жер қалды. Хо, бір, екі, о. Болды, уф дегенде үйде де бітірдік. Өтірік үйіміз. Мә, өмірді осылай салатын болса үйде де. Рахат қой онда. Так, ал енді көшірейік заттарды. Кеттік. Тук, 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 тук. Ана ағаш шығып тұр, ана жерде ағаш шауып тастайтын сияқты че-то. Бағана қойып болды. Так, енді мынау келмейді ғой енді. Бір диван, екі диван жасаймыз ғой. Тұра берсін. Тұра берсін, так. Тұра берсін. Так, тұра берсін. О, сандық қояйық. Так, бәрін салып тастайық енді керек емес заттарды. Зат саламыз, зат саламыз. Так, аяқтаймыз ау деймін де. Так, достар, сіздермен бірге болған YouTube Қазақ. Видеоны лайк басамыз, комментарий қалдырамыз. Келесі бөлім 5 лайк. Ертеңге дейін қош сау болыңыздар. 4 бөлімнен тұрады тек қана. Давай. Давай, жігіттер.